Қаладағы Астана және Алматы аудандарының қорғаныс істері жөнінде біріктірілген басқармасын екіге бөлу қажет. Өңірге жұмыс сапарымен келген сенат депутаты Амангелді Нұғымановқа жергілікті әскерилер осындай ұсыныс айтты. Мұның себебі неде? Қорғаныс қызметкерлері тағы қандай мәселелерді көтерді? Бұл туралы келесі бейнематериалда. Біріктірілген басқарманы екіге бөлу қажеттілік. Қала үлкейіп келеді. Бір ғана басқармаға жұмысты жүктеу әскерге шақыру шараларын тежеп тұр. Негізгі шоғырланған 35 мың ресурс Ақтөбе облысы бойынша жастар шақырады. 35 мың ресурстың 20 мыңы қалада орналасқан. Бізде 4 ауданда, Ырғызда, Қабдада, сосын Қарғалыда, күзде, көктемде 400 ғана адам шақырылған. Бұл жерде бір бөлімшеден орналасқан. Негізгі басты Ақтөбе қаласының 20 мың адам, сол 20 мың адамды бізде Ақтөбе қаласының басқармасы апхуат істеп үлгермей шақыруға қаланың үлкеуін білесіздер қазір үлкейді. 50 километрді бір басқарма үлгермей, сондықтан біз қайта-қайта жазып жатыр қаланы екіге бөлу туралы. Ақтөбе облысы жастарды мерзімді әскерге жіберу туралы міндеттемені артығымен орындайтын өңір. Былтыр 2040 ақтөбелік борышын өтеуге аттанды. 78 адам әскери жиындарға тартылды, 477 адам ақылы негізде. 66 адам ақысыз негізде әскери оқу оқыды. Сонымен қатар 40 запастағы офицер қызметке алынды. Жүктемесі үлкен өңірдің проблемалары да шағын емес. Қаладағы басқарманы екіге бөлумен қатар бірнеше аудандық әскери басқару органдарына жаңа әкімшілік ғимарат қажет. Бұл Әйтеке би, Байғанин, Қарғалы және Темір аудандарындағы мәселе. Басқармаға қарасты жөндеуді қажет ететін нысандар да бар. Тағы бір мәселе әскери патриоттық орталық ашу. Әскери патриоттық орталықтардың ұлттық келбеті десек болады. Орталық ашудың маңызы зор. Бұл мәселені қарастырамыз. Ашу керек. Депутат көтерілген мәселелердің жылдам шешілуіне ықпал ететінін жеткізді. Жалпы облыстың қорғаныс саласы көп қолдауды қажет етеді. Себебі Ақтөбе облысы бұл салада ең маңызды рөл атқаратын өңірлердің бірі. Аймақта түрлі әскери шараларды өткізуде жоспарланып отыр. Солардың негізгісі келер жылы мемлекет басшысының қатысуымен өңірімізде өтетін Айбын халықаралық әскери патриоттық жастар жиыны. Нұрбол Жауынбаев, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.